жылдағыдай биыл да мемлекеттік білім гранттары бөлінгеннен кейін шу шықты. Тағы да тіл мәселесіне қатысты. Талапкерлер мен ата-аналар қазақ тілінде білім алғандар аса жоғары балдың өзімен оқуға түсе алмай қалатынына наразы. Өйткені грант нәтижесіне сәйкес 113 балмен жоғары оқуға түсе алмағандар да бар екен. Тіпті алтын белгі иегерлері тегін оқи алмайтын болды деп дабыл қаққандар да табылды. Ал орыс топтарына тапсырғандар одан да төмен балмен дәл соған сәйкес мамандыққа оп-оңай түсіп кете алады екен. Грант нәтижесін оқығанда өз көзіне сенбегендердің бірі Нұргүл Сейдахмет. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 113 балл жинаған түлек оқуға түсетініне сенімді болған. Алайда мемлекеттік білім гранттарын бөлу нәтижесі ағылшын тілі маманы боламын деген арманын желге ұшырды. 3 күн бойы қабылдау комиссиясынан бастап, білім министрлігіне дейін қоңыраулатып, жөнді жауап ала алмаған бойжеткен бізге Скайп арқылы хабарласты. Қоштаудағы Шоқан Уәлиханов атындағы университетке қазақ факультетіне 82 балмен түскен. Ал мен өз балдармен түсе алмадым, соны түсінбедім. Мүмкін алтын белгінің жоқтығы шығар, бірақ ауыл квотасы бар. Білмедім, түсінген жоқпын бұның себебін. Мемлекеттік тілде тілдегі оқу орындарына грантқа үміткерлердің өтпей қалған үміткерлердің өте өкініштілігі пайда болды деген бекер біз ана тілімізде оқыдық, бекер біз мемлекеттік тілде оқыдық деген өкініштері пайда болған сияқты. Енді менің өзімнің ұлымда ондай өкініш болды. Неге мені бермедің кезінде орыс мектебіне деген мысал үшін. Рахат Ақыбаевтың ұлы телеарнаға сұхбат беруден бас тартты. Әкесінің айтуынша, қанша айтқанмен билік біздің жағдайымызды ойламайды деп шорт кескен. Өз баласының күйін кешкен өзге балғындардың қамын ойлаған Рахат, әлеуметтік желі арқылы жоғары балмен оқуға түсе алмағандарды жинамақшы болыпты. Бірақ бұл бастамасы қолдау таппаған көрінеді. Біздің қоғам, үшінші сектор, азаматтық қоғам, өтті белсенді емес. Бей белсенділік танытты. Қолдау көрсеткендері сол диванда жатып, лайк басып қолдау көрсетті. Ешқандай нақты, мен нақты ұсыныстасадым. Өзімнің телефонының нөмірін бердім. Маған хабарласындар дедім. Ақылдасайық, не істейік, билікке шығу формуларын, заңды формулармен шығып көрейік дебем. Ешқандай білім министрлігіне шығып көрейік дебем. Ешкім ешкене етпейді. Яғни мен ойлайым, бұлар қорқақ деп. Оның үстіне алтын белгі алған 50-ге таман талапкерде гранттан қағылды деп шулатқандар да болды. Бұл мәселенің анық-қанығын білім және ғылым министрлігінің өкілдерінен сұрадық. Ондағылар 11 жыл үздік оқыған түлектердің тегін оқусыз қалғанын растады. Айтуларынша, олардың бәрі грант аз бөлінген мамандықтарды таңдаған. Биылғы жыл 1732 алтын белгі конкурсқа қатысып, оның 42-сі конкурсқа өтпей қалды. Жаңа 42 балаға қай жоғары оқуына түседі, сол жоғары оқуына ректорлар хат жазып, ректорлық грантқа осыны жаңа немесе оқу төлемақысына жаңағы жәрдем көрсету жаңа қарастыратын болады министр тарапынан. Сондай-ақ министрлік өкілдері грант әділ бөлінбеді дегенді болмашыдан шу шығару әрекетіне балады. Қазақ тілді талапкерлерге барлық гранттың 65%-ы қарастырылған алға тартты. Дегенмен 10 жылдан бері басынан дауырылмаған жүйені өзгерту керек дейтіндер де бар. Меніңше қабылдағанда тілге сүйенбей, сол негізгі қай пәннен қалай білім көрсете алды, қанша бал алды, сол арқылы қабылдау керек. Сонан кейін қанша бала қазақшаға түсем дейді, қанша бала орысшаға түсем дейді, соны бөлісін тұру керек. Әрине бұл қаржы жағына бір қайшы шығаратыныз ғар, неге десеңіз топтар орысша, топтар қазақша қанша болу керек, вуздарда уже бәрін белгіленіп қойған. Осыны дұрыстап ойлану керек. Меніңше қаржыны санай алмаймыз, сондықтан балаларға осындай қайшы жасаймыз деген бұл дұрыс емес. Ал білім министрлігінің мамандары мұндай ұсыныспен келіспейді. Тілге бөлмей байқау өткізсек, гранттардың бәрін не қазақ тіліне бітіргендер, немесе орыс бөліміне тапсырғандар бірыңға емденіп кетуі мүмкін дейді. Бірақ өздері мұндай жолсыздықтарды болдырмаудың нақты жолдарын ұсына алмай отыр. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.